değerler, uluslararası sınır hürmetli iştirakçıları. Sizi bütün Türk dünyası önem taşıyan tarihi toplantıda gəlmən salamlayır. Sizin hamınıza değerli elmi, sosyal, siyasi fəaliyyətinizə uğurlar arzulayıram. Soyumuzun tek nişanı dilimiz. Uca Tanrı insanı başka canlılardan fərqləndirmək, onu cümle məxluqatın Türk əhalisindən, camisinə mənsubiyyətini iddia edərsə, buna inanmaq doğru olmaz. Tarihin müxtəlif dönemlərində eyni kökə məsul olan Türk ulusları həm din, həm ad, həm soyad etibarilə bir-birinə yadlaşa bilər. Onların ədəbiyyat və incəsənəti fərqlənə bilər. Amma onları soy kökünə birləşdirən ana dili dəyişməz. 20-ci əsrin birinci yarısında Ulu Öndər Qazi Mustafa Kemal'ın dediği kimi öz ana dilini, Türk dilini bilmeyen bir adam özünü Türk adlandıra bilmez. 20-ci əsrin sonlarında Türk dünyasının ulu öndəri olan Heydər Əliyev bu meseleleri her yerde tekrar deyirdi ki, ana dilini bilmeyen öz tarixini de bilmez. Xalqımızın ümumi lideri 1997-ci ildə Respublikamızın və xarici ölkələrin ali məktəblərinə qəbul olmuş tələbə gənclərin bir qrupu ilə görüşərkən ölkənin prezidenti Türk ulusunun ağsaqqalı kimi onlara tövsiyələrini verərkən ilk növbədə demişdir. Şübhəsiz ki, siz xarici ölkələrdə dil öyrənməlisiniz. Mən keçmişdə də deyirəm, indi də demişəm, bugün də deyirəm. Şəxsən arzum ondan ibarətdir ki, hər bir Azərbaycanlı çox dil bilsin. Gənclərimiz nə qədər çox dil bilsələr, bir o qədər zəngin dünya görüşünə malik olarlar. Başqa dilləri öyrənərkən öz dilinizi heç bir zaman unutmayın və öz ana dilinizi başqa dillər dəyişməyən, xalqın, millətin, insanın öz ana dilindən əziz heç bir şey ola bilməz. Türk xalqlarının böyük yolunun dediği sözlər obyektiv ve hayatı olduğu için hiç vaxt öz değerini yitirmir. Ben bu sayede çalışan bir mütəxəssis kimi həmin hadisələrin tez-tez şahidi olaram. Ben Türkiye'den gelmiş öğrencilere Azərbaycan Türkçəsini tədris edirəm. Onlarla ünsiyyət çox xoş olur. Türkiye'den gelmiş tələbələr Azərbaycandan olan tələbə gənclərlə çox asan ünsiyyət saxlaya bildikləri üçün hər iki xalqın tarixinin, ədəbiyyat və sənətinin mübadiləsi də çox asan və effektiv olur. Türk dili dünyanın en qədim və zəngin dillerinden biridir. Təkcə bunu deyək ki, əgər tarix Şumerdən başlayırsa, Şumer dili kesinlikle Türk dilidir. Türk dillərinin tarixi miladdan əvvəl 5-ci əsrdən başlayır desək yanılmarıq. Nizami Cəfərov Türk xalqlarının ortaq ədəbiyyatından bəhs edərkən yazır. Türklərin mükəmməl bir etnos xalq olaraq formalaşdırılması eramızdan əvvəl 1-ci minilliyin ortalarına təsadüf etsə də, həmin formalaşma prosesinin etnokulturoloji, sosial-siyasi baxımdan zəngin 2-3 min illik bir tarixi əhatə etməsi o qədər də böyük şübhə doğurmur. Müəyyən tarixi və sosial-etnoloji cəhətlərin təsirilə Türklərin yazılı ədəbiyyatı öz tarixinin 2-3 min il sonra meydana gəlmişdir. Biz Türk xalqlarının ədəbiyyat tarixi haqqında geniş danışmaq istəmirək. Təkcə bunu qeyd edək ki, 11-ci əsrin görkəmli alimi, Türkologiyanın barisi Mahmud Kaşqarın divanını bütün Türk dillərlə müqayisə etsək, bu tarixi abidədə bütün Türk dillərinin xalqlarının payı olduğunu aydınca görə bilərik. Divanda işlədilmiş öc almaq, könül vermək, könül almaq və sair kimi ifadələr bugün müasir Türkiye və Azərbaycan Türkçəsində geniş şəkildə işlənməkdədir. Bunun səbəbi odur ki, heç bir xarici dil Türk dillərini ünsiyyət sferasından çıxara bilməmiş, əksinə substratla qarşılaşmışdır. Bunun bir səbəbi də Türk dillərinin şirinliyidirsə, digəri Türklərin öz ana dilini dərindən qəlbən sevməsidir. 20-ci əsrin böyük türkoloq alimi, Şərqdə ilk rəsmi elmlər doktoru, profesör Bakir Çobanzadə bu haqda çox gözəl demişdir.
Əgər dünyada heç kəs hər deməsə, mən təkcə qalsam, yenə də deyərəm, mənim türkçəm dünyanın ən gözəl dilidir. Siyasi hadisələrin təsiri ilə bir-birindən ayrı düşmüş türk xalqları bir-birinin ortaq ədəbiyyatını, dünya görüşünü, adət-ənənələrini sevir və hörmət edir. İbrətamiz bir misalla fikrimi yekunlaşdırmaq istərdim. 1926-cı il martın 5-də axşam saat 10:15 dəqiqədir. Bakı İslamiyyə Mədəniyyət Sarayının gül işığının şüaları altında Türk xalqlarının birlik səsinin dalğaları geniş pəncərələrdən şəhərə yayılır. Bütün Türk xalqlarının nümayəndələri 8 gündən bəri özlərini mehriban bir ailənin hiss etmişlər. Hər kəs öz türkçəsində danışmışdır. Özbək Şakircan rəhbərliyi ilə Qazan Əhməd Baytursun, Başqın Fəqullah Habitovla Qazan Tatar Qəlimcan Şərəf, Qırğız Qasım Tınıstanovla Türkmen Məhəmməd Gəldiyev, Özbək Əbdül Cabbarovla Kırım Tatar Şöhrət Bekdara, Türkiyə Türkü Mehmet Körpüzadə ilə nəinki Azərbaycan, eləcə də bütün Türk dünyasının fəxri olan Profesor Bəkir Çobanzadə, Qazan Tatar Mehmet Həkimovla Azərbaycanlı Həbib Cəmiyev bir-birlərini necə gözəl başa düşürdü. Dilləri ayrı-ayrı qruplara daxil olan türklər bir-birinə diqqətlə qulaq asır, öz dilinin şirinliyini başqasının ahəngində, sözündə, morfologiyasında, sintaksində tapanda qəlbində sevinç, çöhrəsində şadlıq oynayır. Tarixi qədim qatlarından gələn türk xalqları hələ heç vaxt bugünkü kimi bir araya gəlməmiş, özlərinin qəlbində əsrlərlə gəzdirdikləri dərslərini bir-birinə açıq və mehriban şəkildə deməmişlər. Bu, 1926-cı il martın 5-də 1-ci Beynəlxalq Türkoloji Qurultayın bağlanması dəqiqələrinin təsviridir. Elə bu an qurultayı bağlı elan etmək istəyən Azərbaycan Yeni Əlifba Komitəsinin sədri Səməd Ağamalıoğlu'na xəbər verirlər ki, uzaq Xakasyadan Katanov gəlib çatmış və salona daxil olur. Bunun sevinçlə qurultay iştirakçılarına bildirərək Səməd Ağamalıoğlu deyir. Əziz qurultay iştirakçılar, soydaşımız uzaq şərqdən Xakasyadan bugün gəlib çatmışdır. Hamı onu almışlayır. Ağamalıoğlu xahiş edir ki, Katanov ana dilində, Xakas dilində danışsın. Bu hamının ürəyincə olur. Katanovun Xakas dilində danışması qurultayın səmimi simvoluna çevrilir. Əziz soydaşlarım, Azərbaycan türkləri bu gün də həm ənənəyə sadiqdir. Hər bir türk Azərbaycana gəlsə, özünü vətənində hiss edər. Vətənimin seyrinə çağırıram sizləri. Türkə sevgi istəyən Azərbaycana gəlsin. Qapmada türk olsun, ellər həmdilləri. Örnək görmək istəyən Azərbaycana gəlsin. Diqqətinizə görə təşəkkür edirəm. Есть предложение дополнительное к нашей секции. Работают наши коллеги. И сейчас Сылбек Исбаиров, да, из Казахстана. Тема его выступления — угроза казахскому исламскому обществу от религиозных радикалов. Очень интересно. Спасибо. Хизбут Тахрир, тағы да Аль-Джихад топтары, дәстүрлі емес ислами ағымдар ол, мысалы Таблиги Жамаат, Салафит ағымдары көптеген. Осы ағымдар қазір уақытта Қазақстан қоғамында өзінің кері үрдістерін көрсетіп жатыр қазір уақытта. Егер қарайтын болсақ, біз осы уақытқа дейін ойлағанбыз. Көптеген дәстүрлі емес және радикалды ағымдар ең бірінші қауіпті мемлекетке әкелетін болса, осы уақытқа дейін сөйтіп ойлаған болсақ, қазір уақытта біз басқаша ойлаймыз. Бұл ағымдар ең бірінші объект ретінде, ең бірінші қауіп ретінде ол жергілікті этносқа қарсы шабуылданған. Мысалы, айта кетейік, такфир ағымы, олар не дейді? Олар қазір уақытта қазақ қоғамынан такфир шығарады, қазақ қоғамындағы көп қазақтарды кәпір деп шығарады, және қазақтың тарихын, ол жахилия тарихи дейді. Қазақ тарихын, қазақтықты мойындамайды, бұл айтқан кезде. Басқа тағы бір ағымдар бар, матхалит ағымдар дейді. Ол матхалит ағымдары қазір уақытта бүкіл қазақтың дәстүрін
бидат дейді, яғни жәнеден әкелген нәрсе. Пайғамбардың айтуы бойынша әр бидат ол адасу ол тозақтың оты дейді. Сол себептен бұдар біздің дәстүрде бидат дейді, бұны шектен шығарып тастайды. Мысалы, енді бұл қай себептен кетеді? Неге такфир ағымдары бізге сондай үлкен қауіп келеді? Бұл өте күрделі бір сұрақ бар бұл жерде. Бұл куфр және иман мәселесі. Куфр иман мәселесінде бұл дінді қалай қабылдау мәселесіне келеді. Бұл жерде қарайтын болсақ, жалпы иман мәселесінде, ислам мәселесінде дінді қалай қабылдайды? Дінді ауызбен шахадан айтады, ла иляха иллаллах, және жүрекпен оны қабылдайды. Такфирлер айтады, ол аз дейді. Ол иман емес, бұл әлі мұсылман емес дейді. Ол үшін ол өз амалдарымен оны көрсету керек дейді. Бұл жерде амал не деген кезде бұлар айтады, бұл тек қана намаз оқу мәселесі дейді. Яғни намаз оқымаған адам бұл олар үшін кәпір дейді. Бұл енді таза сектанттық принцип. Қарап отырсақ, көптеген сектанттық принципті өзінің практикасында көрсетеді. Мысалы қарайтын болсақ, әрбір сектаға ең бірінші мақсат ол қоғамнан бір кішкентай адамдарды өзімен бірге алып кетуі, өзімен бірге алып кеткеннен кейін оны жабық қоғам жасау, сырттан келетін информацияның келмеуі. Бұл себептен олар қалай жасайды? Бүкіл қоғамда кәпір қоғамы дейді, біз ғана дұрыс жолдамыз дейді. Үшінші этапта бұлар айтады, біз өзіміздің әмірімізді сайлаймыз дейді. Кезінде Мысыр президенті Анвар Садат айтқан, «Уаллахи, бұлар, Аллахтың ант етемін, бұлар Құран мен сүннетке бағынбайды, бұлар бағынады өздерінің әмірлеріне» деген. Әмірлері қалай исламды талдайды, солай бұлар оған бағынады дегенде. Сол себептен қарайтын болсақ, күфр иман мәселесінде бұлар айтады, біз ісімізді тек қана амалмен ғана көрсетуіміз керек, және амал деген кезде бұлар тек қана намаз принципін айтады. Жалпы такфир ілімі 3 қағидадан тұрады. Бірінші қағида ол кім Алланың түсірген заңдарымен үкім шығармайды, ол кәпір дейді. Және екінші мәселе бұл кім намаз оқымайды, ол кәпір дейді. Және үшінші мәселе бұл оларда білместіктен оправдание жоқ дейді. Сол себептен қарайтын болсақ, қазір уақытта осы радикалды ағымдар ең бірінші қауіпті бұл ұлттық өзіміздің жергілікті этносқа қазақтарға үлкен қауіптің келеді. Енді мысалы айта кетейін, енді осы жерде олар бізді бірнеге шығарып тастағаннан кейін, онда сектанттық принцип көп жерлерде болған. Мысалы Өзбекстанда да радикалды ағымдар өздерінің ғураба деп санаған. Ғураба деген, яғни ислам бұл дүниеге бөтен болып кетті деген принцип бар. Сол себептен олар өздерін айтты, біз бөтенбіз бұл өмірде деді. Сондықтан біз бөтен боламыз, бөтен өзіміз өмір сүреміз. Сол себептен олар өздерінше жабық қоғам құра бастады, радикалды жабық қоғамдар. Қазір уақытта қарайтын болсақ, бұл осындай принципте тұрған көптеген ағымдар бұл сектанттық принциптарды көрсетеді, нақтырақ. Енді бұл жерде айта кететін мәселе, мысалы көптеген ислами ағымдар біздің қазақ қоғамын мұсылмандықтан шығаруға тырмысып жатса, керісінше көптеген христиан ағымдар өздерінше мұсылмандық дәстүрді өздеріне кіргізіп тырмысып жатыр. Мысалы, бір христиандық біздің қазақтың атасы, бір христиан дінін қабылдаған ата, ол өзін былай уағыздайды да дінін. Айтады, қазақтар егер мәсі киеді дейді, мәсісінің астында егер қызыл болады дейді. Ол қызыл болады, ол Исаның қаны дейді. Олар галюш деген киеді, соның ішінде іші қызыл болады. Ол егер қызыл болып тұрса, олар Исаның қанында жүреді дейді. Сондай өзінше өздеріне тартпалақтайды. Мысалы, тұмар тағатын болса, егер тұмар дейді, бұлар айтады, бұл христиандық троица дейді. Сол себептен осындай өз көріністер бар. Және де үлкен бір қауіп, қазір біздің қоғамға үлкен бір қауіп. Қазір көптеген тенгриандық бір ағымдар пайда болды. Олар қазақтың салт дәстүрін мұсылмандық дәстүр емес, бұл тенгриандық дәстүрлерінде көрсетуге тырмысып жатыр. Мысалы, қазір уақытта
Орда деген бір кино пайда болды. Алтын Орданы қалай көрсетіп жатыр? Алтын Орданы Тенгрияндық ретінде көрсетіп тұрмысып жатыр. Мысалы, сол уақыттағы Бердібекті, Сайранды, Сарайды бәрін Тенгрияндық ретінде көрсетпекші. Алтын Орданың бірде-бір наследник ретінде қазақтар болатын болса, олар қандай ұғымды бізге сіңдірмекші? Олар бізге сендер мұсылмандықта болған жоқсыңдар. Береке ханның және Өзбек ханның тағы да басқа хандардың мұсылмандық қабылдау тек қана фикция ретінде болды дейді. Шынында халық арасында ол кең тарамаған деп айтады. Сол себептен осындай тағы өздерінің бірнеше кітаптар шықты. Мысалы, Қораннан Ясыға дейін деген өзінің бір кітаптар шығарды. Сол кітаптарда осы тенгрияндық ұғымды бізге насихаттап жатыр. Осында тенгрияндық ұғымды біздің қазақ қоғамына кіргізуге тырмысып жатыр қазір уақытта. Сол себептен ең бірінші осы радикалды және әртүрлі дәстүрлі емес ағымдардан келетін қауіп қазақ қоғамы үшін ол қазақтыққа үлкен қауіп келеді. Біздің салт дәстүрімізге, біздің мәдениетімізге. Бұның бәрі түбінде айтқан кезде, орысша айтқан кезде ассимиляция процесіне әкелетінге сөйледі. Сол себептен қазір уақытта осындай қазақ қоғамында діни процестер жүріп жатыр. Соның бір бетін ашып беруге сіздерге тырмыстым. Рахмет. Спасибо. Уважаемые коллеги, как согласно списка, выступающие все выступили. Может быть, кто-то дополнительный? Во-первых, причины, состояние и перспективы. Спасибо. Попытаюсь ответить. Ну, во-первых, откуда берется вся эта база, да? Ну, во-первых, социальная. Во-первых, в казахском обществе существует, так скажем, определенный идеологический вакуум именно в религиозной сфере. И вот этот вакуум сейчас пытаются заполнить различные силы, различные нетрадиционные радикальные силы. В том числе и даже с позиции того же духовного управления мусульман Казахстана на сегодняшний момент наблюдается определенное упущение. Например, в идеологическом поле мы скажем, открыто они проигрывают, потому что они зацикливаются на нескольких базовых понятиях, как Москва Абу Ханиф, это понятно, это традиционно, но и здесь они говорят о акида матуридия. Ну, это чисто сугубо теологическая проблема, но здесь уже наблюдается большая разница, где между тем же салафитом и матуридием никогда не будет общего языка, потому что они различаются в базовых понятиях, как асма-сифат, то есть имена и качества Аллаха. Позиция богопредставления. И в этом случае как раз таки здесь лежит основной корень противоречия. А вот эта идеология в условиях открытости Казахстана, да, его либеральной политики, она проникла в Казахстан. Но в то же время говорит, что все эти радикалы имеют, так скажем, выход из малообеспеченных семей, но этот фактор тоже присутствует, но не так сильно доминирующий. Социальный фактор не такой сильно доминирующий идет. Но социальный фактор на сегодняшний день представляет опасность тем, что кто из себя представляет эти такфиры? Такфиры — это люди психологического понимания, люди-зомби, которые полностью отреклись от этого ценности, от этой жизни, и уже мысленно они живут там. И для них это сейчас позиция, это достойно уйти из этой жизни. Поэтому они выбирают две позиции, это такфира, то есть обвинение общества неверия, и принцип хиджры, то есть переселения. А здесь они делят на две категории переселения. Открытые, это когда наши некоторые граждане уезжают воевать в Афганистан и так далее. И вторая хиджра, это закрытая хиджра, когда они создают закрытые джаматы. Это здесь сугубо больше именно, скажем, идеологические пробелы, чем больше даже определенный социальный аспект. Но социальный аспект тоже присутствует, потому что откуда они берут эту базу? Базу берут из того же малообеспеченных семей, но когда они задают вопрос, кто виноват, соответственно, они говорят, это виновато государство. Скажите, пожалуйста, Спасибо. кроме репрессивных мер, что предпринимает власть? Профилактика.
казахское правительство, он не приняло репрессивные меры. Мы проводим только точечные удары по террористическим организациям, но всеобщих репрессивных мер у нас нет. Это следствие, как последствие, но не Это были чисто репрессивные меры, именно четкого